Сәлем достар, жалпы бүгін сіздермен ерекше бір тақырыппен бөліскім келеді. Бір сәтте елестетіп көріңізші, қолыңызда смартфоныңыз, телефоныңыз Wi-Fi ұстамай қалды. Дереу мазамыз кетеді ғой шіркін. Бірақ біз өзіміздің жанымыздың байланысын жоғалтқанда неге байқамаймыз? Бүгін біз осы рухани Wi-Fi деген не екенін және адам неге кейде жүрек пен жан арасындағы байланысты жоғалтып қояды, соны бірге іздеп көрейікші. Яғни қызық тақырып рухани Wi-Fi деген. Рухани Wi-Fi дегеніміз не? Яғни Wi-Fi бұл көзге көрінбейтін, бірақ бәріміздің өмірімізге әсер ететін байланыс екен. Рухани Wi-Fi да дәл солай. Бұл жаны мен өмірдің арасындағы сигнал. Бұл сигнал сенің тыныштығың, шүкіршілігің, сенімің, өзіңді сезіну. Адам рухани Wi-Fi-ға қосылып тұрғанда кішкентай нәрселерге қуанады екен. Кешіре алады, болмысы таза, тыныш күйде жүретін болады. Бірақ бұл байланыс үзіліп қалса, адам өзінен алыстайды, көңілі толмайды. Бәрі дұрыс болса да, бір бос кеңістік адамның бойында сезіледі екен. Бұл байланыс неге үзіледі? Бір күні мен де өзім байқадым. Таңертең ояндым, бәрі бар, жұмыс та бар, отбасым да, жоспарлар да бар. Бірақ адамның ішінде бір үнсіздік бар да, тыныштық емес ол, бос үнсіздік. Рухани Wi-Fi кейде неге үзіледі? Оның бірнеше себебі бар екен. Адам шектен тыс шаршаған кезде біз физикалық Wi-Fi-ды өшіріп қосамыз да, ал өзімізді қалай, қашан өшіріп қосамыз. Ұйқысыздық, эмоциялық шаршау, тынымсыз күндер жанның энергиясын азайтады екен. Яғни келесі бұл салыстыру мен мазасыздық. Осы салыстыру мен мазасыздық болғанда, яғни біз пендеміз ғой адамдар. Әлеуметтік желілерде біреудің өмірін көріп, өзіміз жоғалып жатамыз. Өз жолымызды ұмытып, бөтен өмірдің картасын қарап кетеміз. Келесі рухани үнсіздікке, яғни тыныштыққа уақыт бөлмеу. Біз телефонды күніге 100 рет қараймыз, бірақ өз жүрегімізге күніне неше рет қараймыз, соны ойламайды екенбіз. Байланысты қалай қайта орнатуға болады екен осы адамдар? Жанның Wi-Fi үзіліп қалғанда, оны ешқандай гаджетте, ешқандай кофе, ешқандай мотивация видеосы қайта қосып бере алмайды. Тек қана біз өзіміз ғана қоса аламыз. Байланысты қайта қосу үшін қарапайым 4 қадамды айтып өтейін сіздерге. Яғни ол тыныштық, адамның бойындағы үнсіздік. Телефон, интернет, теледидар бәрін өшіріп, өзіңізге тек қана бір 10 минут көңіл бөліңізші. Тыныс алыңыз. Адамның жаны сөйлей алмайтын бала сияқты. Баланың тілі шықпайды ғой, сол сияқты. Ал үнсіздік оның тілі сияқты. Келесі табиғатпен байланыс. Қандай керемет энергия ғой табиғатқа шыққан. Ағашқа, суға, жан-жағыңызға, аспанға қараңызшы. Табиғат ең мықтар отыр ғой. Ол сені шынайы өмірмен байланыстырады екен. Келесі қадам ол шүкіршілік. Күн сайын 3 нәрсе үшін өзіңізді шүкір айтыңыз. Бұл адамның бойындағы рухани сигналды күшейтеді. Өзіңе жақындайсың, өзіңе үңілесің, өз-өзіңе хат жазасың. Мен не сезіп жүрмін деп өзіңе өзің сұрақ қоясың. Басқа адаммен емес, өзіңмен адам сөйлесу керек.
өмірде бір мысалды айтып кетейін. Яғни адамның көңіл күйі түскен кезде бір сұр күйге айналады. Не істесеңіз де ешқандай қуанышты сезбейсіз. Осы кезде табиғатқа барып, телефоныңызды өшіріп, тек өзіңізбен өзіңіз қалып, ішкі меніңізбен сөйлессеңіз, сырлассаңыз жеңілдейсіз. Біз күнделікті тіршілікпен, күйбең тіршілікпен өзіміздің жанымыздың Wi-Fi-ын жоғалтып қоямыз ғой. Яғни біз міндеттер режиміне кіріп кетеміз да. Күнделікті тамақ істеу, бала шағаны сабаққа жіберу, кір жуу, үй жинау деген сияқты. Яғни сіз осының барлығын жинастырып, күнделікті әдетке айналдырсаңыз, таңертең ерте тұрып, табиғатта серуендеп, күнделік жазып, өзіңізге бір ай уақыт бөліңізші осы режиммен. Керемет жеңілдікті бойыңызда сезінесіз. Біз телефонымыздың Wi-Fi ұстамаса қуаттандырышы іздеп кетеміз ғой. Сол сияқты жанның Wi-Fi үзіліп жатса, өзіңіздің жүрегіңізді іздеуіңіз керек екен. Сенің рухани байланысың өзіңе, өмірге, Аллаға деген нәзік арқылы. Соны жоғалтпауымыз керек. Ал егер жоғалтсаң, қорықпаңыздар. Қайта қосылуға әрқашан мүмкіндік бар. Бұл адамның ішкі Wi-Fi-ның тек құпия сөзі болады екен да. Ол тыныштық, шүкіршілік, мейірім болған кезде адам тынышталады. Сәлем достар, жалпы бүгін сіздермен ерекше бір тақырыппен бөліскім келеді. Бір сәтте елестетіп көріңізші, қолыңызда смартфоныңыз, телефоныңыз Wi-Fi ұстамай қалды. Дереу мазамыз кетеді ғой шіркін. Бірақ біз өзіміздің жанымыздың байланысын жоғалтқанда неге байқамаймыз? Бүгін біз осы рухани Wi-Fi деген не екенін және адам неге кейде жүрек пен жан арасындағы байланысты жоғалтып қояды, соны бірге іздеп көрейікші. Яғни қызық тақырып рухани Wi-Fi деген.